Бүгін сенат депутаттары алдағы 3 жылдық бюджеттің жобасын мәжіліске қайтарды. Сенаторлар барлығы 39 өзгеріс енгізуді жөн көрді. Мәселен, депутат Нұрлан Қылышбаев ұлттық қордың қаражатын пайдалануға қатысты алаңдаушылық білдірді. Оның айтуынша, үкімет шикізаттық емес табыс көздерін табуы тиіс. Сондай-ақ, министрлер кабинеті бюджетті жоспарлағанда мұнай бағасының өзгеру мүмкіндігін ескерген жоқ деген сын пікірлер айтылды. Яғни елдің келешектегі әлеуметтік экономикалық дамуы бойынша болжамдар дұрыс жасалмай жатыр. Сенаторлар бюджет жоспарында коронавирус індетінің салдарынан өткізілмейтін шараларға қомақты қаражат қарастырылғанына қарсылық білдірді. Бюджеттік қаражаттың басым бөлігі халықтың әлеуметтік мәселелерін шешуге бағытталуы тиіс, дейді депутаттар. Биыл бюджет қаражаты тиімсіз жұмсалған жайттар анықталды. Үкімет резервіндегі қаржы есебінен отандық өндірушілерден 1500 өкпені жасанды желдету аппараты сатып алынды. Алайда 17 өңірдегі денсаулық сақтау мекемелері соның 831-ін ғана қабылдап алған. Ал қалғандары толық жабдықталмаған болып шықты. Мысалы, Жамбыл облысында осындай олқылыққа байланысты 53 аппараттың бірде біреуі жұмыс істемей тұр. Қазіргі күрделі кезеңде мұндай жағдайларға жол беруге болмайды. Бюджетті қарау барысында алдағы 3 жылда азаматтардың әлеуметтік мәселелерін шешуге басымдық берілді. Соған сәйкес 2021 жылы бюджет шығындарының 50%-дан астамы әлеуметтік салаға бағытталады. Президентіміздің тапсырмасымен экономикадағы қиындықтарға қарамастан бюджетте барлық әлеуметтік міндеттерді орындауға керекті қаржы қарастырылған. Еліміз үшін аса маңызды болып саналатын инфрақұрылымды дамыту, орталық және солтүстік өңірлерді газдандыру, ауыз сумен қамтамасыз ету мәселелері де назардан тыс қалған жоқ. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес айтарлықтай қаржы шағын және орта бизнесті қолдауға және әлеуметтік аз қамтылған азаматтарға арналған баспана құрылысына бөлінеді.